Кеше туған күнім деп өтірік айта салып едім. Кешір. Ренжіп қалдың ба? Жаңа ғана кешірім сұрадым ғой. Дамир екеміз ойынның қызығына кіріп кетіп, сол жерде ұйықта қалыппын. Мансұр, маған бәрібір. Біз бір-бірімізге бөтен адамбыз. Менің алдымда ақталудың керек жоқ. Айтпақшы, бүгін мені әжең үйіне шақырған. Бір әңгіме бар дейді. Бірдеңе біліп қойған жоқ па? Жоға, біліп қойса маған бірінші айтатын еді ғой. Келінімен отырып шай ішкісі келген шығар. Кешегі тортты да алу. Мен келін емеспін. Және ол үйге сенсіз бармаймын. Керегіне жартасың. Не үшін беріп жатырсың? Керек емес. Мен сенімен бірге бара алмаймын. Жұмысым көп. Сені Дамир кешеден бері іздеп жатыр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Құбыр тазалауға келген. Бір минут қазір. Я үшінші қабаттағы ерлер әжетханасы. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сені не үшін шақырды деп ойлап отырған шығарсың. Ішбек? Мен бәрін білем. Кешіріңізші мен, әже. Мен кешіріңізші. Мен сізге өтірік айтқым келген жоқ, тек Мансұр... Болды, отыр. Мансұр айтпа деді ме? Айым, су әкелші. Су ішіп ал. Мансұр екеуің менен жасырғандарың дұрыс болмады. Мә, ал. Бұл не? Ақша? Болды жылама. Апаңның еміне азынаулақ көмегім болсын. Өзі бір жылдан бері қиналып жүр екен ғой, е? Құдай, е. Мансұршан бізді уайымдайды деп айтқызбаған ғой. Бәсе, ауруханада неге сонша ұзақ жатыр десек? Құдай, мәй.
кішкентай болып, әптен қиналыпсың ғой өзіңде. Жәнімай. Бұл өмірде ең басты байлық денсаулық. Оны сатып та ала алмайсың. Соны адамдар ұғынса ғой. Құдағымен алдында кезескенде дұрыстап сөйлесе де алмадық. Ауруханадан сұранып шыққан соң мазасын алуға да бір ыңғайсыз екен. Кейін тойдың қамына кіріскен кезде апаңды үйге қонаққа шақырамыз. Жарай ма? Апаңа сәлем айт. Әжем сізбен кездесуге, сөйлесуге асығып күтіп жүрді. Жарай ма? Е? Әже, мен бірақ бұл ақшаңызды ала алмаймын. Қой, қысылма. Біз енді бөтен адам емеспіз ғой. Қасыңда Мансұр бар, біз бармыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деген қызым. Мен бірақ барлық емнің ақшасын төлеп қойдым. Жібек жан. Көңіліңізге рахмет, әже.